Ассалаумағалейкум, достар! Қалайсыңдар? В общем, сендермен мен, Әбеке. В общем, короче, Дрем Лигадан видео шықпағалы бірнеше ай болып қалды. Енді бүгін видеоның сәті келіп тұр. Енді негізі алдында FIFA туралы бір екі видео салған едім, енді ол вообще просмотр жиналмапты. Енді осы видео 50 лайктай жиналса, келесі бөлімдерін шығара беретін боламын. Енді, в общем, короче, енді бүгін біз қалай Дрем Лига Соккер 2024-те алмаз жинау керек екенін түсіндіремін. Жоқ дегенде, бір үш тәсіл көрсетемін. Енді оны біреуі білсе, біреуі білмейді. Енді білетіндер болса да, білмейтіндер болса да, лайк басып, арнаға жазылып кетіңіздер. Енді ең бірінші тәсіл бұл осы жерде испытанияны көріп тұрған шығарсыздар. Осы жерде бесплатно күнде бір осындай заданияларды орындағанға монетамен бір 5 алмаз береді. Енді ал екіншісі осы жерде аптаның заты. В общем, осы жерде де тура сондай задание орындағанға монета мен самоцвет береді осы. Ал мына жерде күнделікті енді дивизиондарыңызды көтерген сайын осындай заданиялар шығады. Осыны орындап, кемі 40 алмаз алып алсаңыздар болады. Енді ең күштісі бұл шетте Dream League Live дегенді көріп тұрған шығарсыздар. Осы жерде енді мына заданиялар кәдімгідей задроттарға енді керемет болды. Мына шетте кемі 50 матч онлайн ұтқанға осындай алтын скаутты береді. Енді ең кереметі бұл шетте, әрине, 150 матч ұтсаңыздар, 175 алмаз береді. Енді бұл керемет, енді көп ойнау керек бұны алу үшін. Ал енді бұл біздің бірінші тәсіліміз. Енді көп созбай, екінші тәсілге өтейік. Ал біздің екінші тәсіліміз бұл шетте енді онлайн ойнайтын ойыншылар жақсы біледі бұны, қандай тәсіл екенін. Енді бұл мына шетте Dream League Live деп жазуды көріп тұрған шығарсыздар. Осы жерде енді ойнаған сайын көптеген самоцветы береді, яғни алмаздар. Дәл қазір мен 10 турдамын. Енді бұл шетте 18 очко немесе 19 очко жиналсам, маған кемі 24 алмаз береді. Енді бұл шетте 10 матч ойнауға мүмкіндіктеріңіз бар. Әр матчты 3 очкомен есептегенде, примерно 7-8 матч ұтсаңыздар, алып тұрсыздар. Енді бұл шетте турды көтерген сайын көптеп беретін болады. Енді ал енді соңғысы, үшіншісі, бұл шетте драфт деп тұр, міне, көріп тұрған шығарсыздар. Осы 40 алмазға, енді өзім ойнап көрмеген соң, мұны айта алмай тұрмын. Енді осы жерде 7 раунд деп тұр. Енді 7 раунд ұтсаңыздар, 75 алмаз беруі мүмкін. Осы жерде тұрған звездный игроктардың біреуін немесе бірнешеуін алуларыңыз мүмкін. Ал ендеше видеоны астына лайк басып, арнаға жазылып кетіңіздер. Осы видео айтқанымызда 50 лайк жиналса, келесі бөлімдер шығатын болады. Ендеше қош сау болыңыздар, келесі видеода кездескенше!